Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпала Субайқызы. Елордада карантин шаралары қайта күшейтілді. Бүгін қаладағы ірі сауда ойын-сауық орталықтары түгелдей жабық. Тек азық-түлік дүкендері белгілі шектеулерге сай жұмыс істеуде. Бұдан бөлек көше бойында орналасқан аумағы шағын киім дүкендерінің қызметі тоқтаған жоқ. Оларға қойылатын басты талап келушілер саны 30%-ден аспауы тиіс. Жазғы ашық алаңдағы тамақтану орындары да осы ережеге бағынады. Кешкі 10-ға дейін келушілерге қызмет көрсете алады. Сондай-ақ қалада қоғамдық көлік жүрмейді, сұлулық салоны, монша және шаштараздардың жұмыс тоқтаған. Дегенмен сауда орнының иелері сатып алушылардың көп еместігін айтады. Сондықтан ережеге бағынып, карантин шараларының демалыс күндері де жеңілдегенін асыға күтіп жүрміз. Карантин болды, ашты болады. Бәрі құдай сақтасын, жақсы жақсалып кетті. Карантин ашу керек. Выходные сделали рабочий день, да? До 8 вечера. Сенбі жексенбі сауда көп болатын еді. Қазір аз. Жұмыс күндері ғана сауда жасауға мәжбүрміз. Карантин тезірек аяқталса екен. Былтырға қарағанда аз сетті. Карантинде адамды ақшырып, баға қой алмайсында былтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ЮНИСЕФ балалар қоры 12 жастан асқан балалар маска тағуы тиіс дейді. Сонымен қатар оларда да жеке қорғаныш заттары болуы міндетті. Әсіресе 1 метр арақашықтық сақтай алмаған немесе эпидемиологиялық ахуалы күрделі аудандарда тұратын балалар бұл ережені қатаң сақтауы тиіс. Сонымен қатар 6 мен 11 жас аралығындағы балалардың да бетперде кигендері абзал. Алайда белгілі бір себеппен тағалмаған немесе психоәлеуметтік дамуына байланысты кедергілер болса, маска тағу міндеттелмейді. Айта кетейік, мамандардың пікірінше 5 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге маска тағудың қажеті жоқ. Алайда жеке гигиена мен әлеуметтік арақашықтық жіті қадағалануы тиіс. Колумбияның қарттар үйінде коронавирус жұқтырғандар саны артты. Қауіпті дертке 80-нен астам адам шалдыққан. Оның 74-і егде жастағылар мен 12-сі мекеменің қызметкерлері. Жалпы қарттар үйінде 90-ға жуық қария тұрады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі ең алғашқы науқас тамыздың 17-сі тіркелгенін хабарлайды. Қазір инфекция жұқтырғандардың барлығы ем-дом қабылдап жатыр. Дәрігерлер науқастардың басым бөлігінің жағдайы ауыр екенін айтады. Естеріңізге салайық, жалпы ел аумағы бойынша коронавирус індетіне шалдыққандардың қатары 530 мыңнан асты, шамамен 17 мың науқас қауіпті вирустен қайтыс болды. АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы президенттік сайлау кезінде дауыс беруді пошта арқылы жүзеге асыру үшін қазынадан 25 миллиард доллар бөлі туралы заң жобасы мақылдады. Естеріңізге салайық, президенттік сайлау ағымдағы жылдың қарашасында өтуі тиіс. Құжатқа сәйкес пошта ведомствосының қандай да бір реформа жүргізуге тыйым салынды. Дауыс беру кезінде заң жобасын 257 конгрессмен қолдаса, қалған 150-і қарсы шықты. Енді құжат сенаттың қарауында. Алайда палата мүшелерінің басым бөлігі республикашылар екенін ескерсек, заңның сенатта қабылдануы екі талай дейді сарапшылар. Оның пікірінше саяси додаға шетелдердің де араласуы әбден мүмкін. Беларусьте президенттік сайлаудың қорытындысымен келіспейтін халықтың наразылық акциясы әлде жалғасуда. Көшеге шыққандардың арасында ірі кәсіпорын қызметкерлері де бар. Енді зауыт жұмысшыларын қазіргі биліктің жақтастары да қолдап отыр. Олардың арасында мемлекеттік телеарналар мен газеттердің тілшілері де бар. Ал Александр Лукашенко митингіге қатысушыларға шетелден арандатушылардан нұсқау беріліп отыр дегенді алға тартады. Толығырақ тілші материалында. Беларусьте белең алған ереуілді күшпен басу кезінде бірнеше белсендінің қаза табуымен жүздеген адамның жарақат алуы наразылық акцияның форматын өзгертті. Қазір көшеге шыққандардың нақты санын тап басып айту қиын. Жергілікті билік ұсынған мәлімет шындыққа жанаспайды дейді халық. Как люди на заводе, все встали? Ну, большая часть. Мы ж поддержали в прошлый раз. Басым бөлігі шықты. Өткен жолы да, осы жолы да қолды көрсеттік. Ереуіл екен осы жерде естедік. Халық шындықты білу керек қой.
Міндетті түрде жағдай өзгереді. Беларусь халқы көтерілді. Бұндай өзгеріс бұрын соңды болмаған еді. Елдің осылай бірігуін алғаш рет көріп отырмын. Конечно, мы все боимся. Әрине, қорқыныш үрей бар, бәрімізде зорлық зомбылыққа қарсымыз. Олардың бейбіт тұрғындарды көшеде ұстап, абақтыға қамағандары дұрыс емес. Бастапқыда Александр Лукашенко дүйім жұрттың алдына шығып, Минскідегі зауыт жұмысшыларын сабырға шақырмақ болды. Алайда ашуға булыққандар президентпен диалогқа түсуден бас тартып, оны қолдамай тіпті қарсылығын жалғастыра беруге ниетті екендерін жеткізді. Уходи! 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 Жуырда жергілікті билік наразылық акция белсенділері негізгі жұмысшылар тарапынан қолдау таппағанын жариялаған еді. Алайда іс жүзінде жалпы республикалық ереуілді мемлекеттегі барлық алпауыт өндіріс орындары қолдап тұр. Атап айтқанда БелАЗ, Минскідегі трактор шығаратын зауыт, сонымен қатар минералды тыңайтқыш өндіруде әлем бойынша ең ірі өндіріс орнының бірі саналған Беларусь Калийдің кеншілері де билікке қарсы шыққан. Я просто хочу сказать рабочим, выразить им большую благодарность. Жұмысшыларға алғысымды білдірем. Осы зауыттың ісін алға басып отырған сіздер. Ал мына көшедегі наразылармен мәселені басқаша шешетін боламыз. Лукашенко мәселені қалай шешетінін ашық айтқан жоқ. Оның сайлауда басты қарсыласы болған Светлана Тихановская да хабарсыз. Ал жуырда Литваға кетуге мәжбір болған экс-кандидат елде биліктің бейбіт түрде ауысуын қамтамасыз ететін үйлестіруші кеңес құрылғанын жариялады. Народ Беларуси уже никогда не сможет принять нынешнее руководство. Беларусь халқы қазіргі президентті бұрынғыдай қабылдамайды. Отандастарымыз бейбіт митингі кезінде көрсетілген қысым мен түрлі зорлық-зомбылықты ұмыта алмас. Билік тәубесіне түсіп, халқына құлақ асатына үміттімін. Әрі елде әділ сайлау өткізетініне әлі де сенемін. Елдің бас прокуратурасы Тихановская айтқан кеңестің қылмыстық астары бар екенін айтып, кеңес мүшелеріне қатысты билікті тартып алу бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Сонымен қатар прокурорлар көшеге шыққан ереуілшілерді заң бұзып отырғандарын ескертіп отыр. Согласно пакту Организации Объединенных Наций о гражданских и политических правах. Біріккен ұлттар ұйымның бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі бойынша азаматтық және саяси құқық келісіміне сәйкес бұндай шараларға қатысу заңсыз деп саналады. Айыпты деп танылғандар әкімшілік не қылмыстық жауапқа тартылатын болады. Бүгінде наразылық акцияға зауыт жұмысшыларынан басқа өзге де сала қызметкерлері қосылды. Арасында медицина саласының мамандары да бар. Купаловский театрының басшысы, бұрынғы мәдениет министрі Павел Латушка қызметінен босатылған соң театрдың барлық труппа мүшелерде жұмыстан шығу туралы шешім қабылдады. Наразылық акцияға мемлекеттік телеарналардың қызметкерлері де қосылды. Тілшілер мен операторлар елдегі орын алған жағдайды объективті түрде көрсетуді талап етті. Алайда митингке шыққандарды жұмыстан шығарды. Орнына Ресей журналистері шақырылды. Арайлым жақсылық қызы Дмитрий Лукша, Константин Никаноров, Хабар 24, Беларусь. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев боксшы Фируза Шәріпованы жеңісімен құттықтап, өзінің твиттеріндегі парақшасында жазба қалдырды. Талантты спортшы Фируза Шәріпованы IBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы атағы үшін өткен бәсекедегі сенімді жеңісімен құттықтаймын. Алдағы уақытта да табысқа жете беруіңе тілектеспін, деді президент. Айта кетейік, Фируза Шәріпова Қазан қаласында танзаниялық Хэппи Даудимен жекпе-жек өткізген болатын. Жойқын соққылар мен ширақ қимылының арқасында отандасымыз қарсыласын техникалық нокаутқа түсірді. Осылайша 25 жастағы спортшы IBA нұсқауы бойынша бірінші орта салмақтағы әлем чемпионы атанды. Бұл оның 2019 жылдың сәуірінен бергі рингке оралуы. Бұған дейін тіпті кәсіби бокстағы мансабын тоқтату туралы ойы барында айтқан еді. Қостанай облысындағы Торғай ауылында жаңа спорт нысаны бой көтереді. Қазір елмекенде орталық стадион күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Бұдан бөлек аудан орталығында жаңадан дене шынықтыру сауықтыру кешенінің іргетасы қалана басталды. Мұнда волейбол, баскетбол, бадминтон алаңы және жаттығу залы орналасады. Барлық үйірме тұрғындар үшін тегін жұмыс істейді, дейді жергілікті билік. Қазір мына жан жағына отметкалар берілді барлық. Мына фундаменттердің құю жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бетонды алып құйылады, колонналар құйылады.
сол жұмыстары басталды. 25-ші шілдеде басталды. Ел құрылысын салып үлгіреміз деп есептеріп отырмыз. Ақтаулық әуесқой сүңгуірлер суға батқандарды құтқарумен шұғылданады. Өңірлік су асты аңшылығы федерациясының мүшелері төтенше жағдайлар департаментіне осындай ұсыныспен шыққан. Көздеген мақсаты суға батқан адамға алғашқы көмек көрсету тәсілдерін кәсіби мамандардан үйрену. Дайверлердің бұған дейін ерікті түрде атқарып жүрген қызметі көп. Олар өткен аптада күні бойы Каспийге сүңгіп жағалау түбінен 3 тоннадай қоқыс шығарды. Табиғатқа жанашыр азаматтардың өзге де қарекетін тілшіміз Талғат Исламұлы баяндайды. Ақтаулық сүңгуірлер 12 тамыз Каспий күні қарсаңында ұзындығы 5 шақырым жағалау түбін күл қоқыстан тазартты. Қолына су асты аңшы құралының орнына полиэтилен қапшық ұстап суға сүңгіт. Таңсәріден түске дейін 3 тоннадай тұрмыстық қалдықтарды жағаға шығарды. Жағажай астын тазарту 4-ші және 15-ші шағын аудандар аралығын қамтыды. Жиналған қоқыс кешке арнайы полигонда өртелді. Уақыты кішкене созылатын сияқты, себебі қоқыс мөлшері өте көп екен. Сондықтан барынша қолымыздан келгенше шығарамыз. Шиналар корабльдерден, паромдардан қалған шиналар болу керек. Бұл шараны енді ары қарай жыл сайын өткіземіз деп жоспарлап отырық. Маңғыстау су асты аңшылығы федерациясы қоғамдық ұйымы биыл Ақтауда алғаш рет су астында нысана көзуден сайыс өткізді. Алдымен теңіз суы құйылған бассейні бар спорт кешенін дайындап, сайыс ережелерін әлеуметтік желіге жариялаған. Байқауға Ақтау, Жаңаөзен қаласы мен аудандардан 25 әуесқой сүңгуір келіп қатысты. Касательно проведенного мероприятия, это чемпионата. Жарыс шарты бойынша әр сүңгуір аквалансыз суға сүңгіп 3 метр қашықтықта тұрған нысанаға су асты аңшы құралынан 3 рет жебе атты. Бұл ретте мергендігі мен шапшаңдығы назарға алынды. Жалпы су асты спортымен айналысу денсаулыққа өте пайдалы. Өзіңді физикалық формада ұстауға пайдасы көп. Алдағы уақытта осы шараны тек бассейнде емес, ауа райына қарап ашық теңізде өткізу жоспарда бар. Жалпы командалық есеп бойынша ақтаулық спортшылар топ жарды. Жеңімпаздарға су асты спортының құрал жабдықтары сыйға берілді. Қазақта сайысқа қатысқандар бүгінде құтқарушы болуды армандап жүр. Оларды оған баулайтын кәсіби мамандармен қазір келіссөздер жүріп жатырмын. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Батыс Қазақстандық жасыл ел жастары тың жобаны іске асырмақ. Мәселен, қажетсіз қағаз қиындыларын қайта өңдеп, дәретхана қағазы мен майлықтар шығаруды қолға алды. Ол үшін инвесторларда табылып, макулатураға арналған экожәшіктер сатып алынды. Енді таяу күндері мемлекеттік қызметшілердің бөлмелеріне қойылады. Ал алдағы уақытта мектептер мен балабақшаларда да орналастыру жоспарда бар. Неліктен керек десек, ол тек қана мемлекеттен ақша күтпей, жалақы күтпей, біздер өзіміз штабымызды ұстауға, жалпы өзіміздің экологиялық бағыттағы өзіміздің жобаларымызды осы жиналған қаражаттан өзіміз атқара аламыз деп ойлаймын. Петропавлда әйелдер колониясының сотталушысы жыр жинағын басып шығарды. Бұл оның екінші кітапшасы. Татьяна Магамбионованың қалам сілтейтін тақырыптары әртүрлі. Негізінен отбасы, туған жер, өмір жайлы жазады. Ол алғашқы өлеңін анасына арнапты. Бүгінгі таңда 200-ден астам шығарманың авторы. Жазасын өтеуші бостандыққа шыққасын шығармашылығын жалғастырып, тағдыры туралы кітап шығаруды жоспарлап отыр. Жыр жинағымның атауына қателіктің бағасы өлеңі арқау болды. Мен онда өзегімді өртеген өкінішімді жеткізгім келді. Өмірімде жасаған шалыс қадам анама, балама бостандықтың бір күніне тұрмайды. Мен оны кеш түсіндім, кеш болса да түсіндім. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Маска тағып, қоғамдық орындарда дистанция ұстауды ұмытпаймыз.